Ақ желеңділер күн санап коронавирус дертінің дендеп бара жатқанына алаңдаулы. Науқастар сырқатты әбден асқындырып, инфекциялық стационарларға ауыр жағдайда жүгінуде. Бүгінгі күнге дейін 14597 адам инфекция жұқтырған, 230 адам қайтыс болды. Бұл туралы Денсаулық сақтау басқармасы және санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті өкілдерінің қатысуымен өткен брифинг барысында сөз болды. Кейінгі аптада вирус жұқтыру көрсеткіші 20.18%-ға артқан. Наурыздың бірінен бастап бұрын ауырған жандармен тікелей қатынаста болған 3000-нан астам адам медициналық бақылауға алынды. 3-90-да мектеп оқушылары арасында 393 жағдай тіркелген. Олардың 167-сі қашықтан оқыту әдісімен білім алушылар екен. Карантиндік талаптардың сақталуын қадағалайтын мониторингтік топтардың жұмысы жалғасып жатыр. Қазіргі таңда осы мейрамның уақытында да жалпы наурыз айы басталғалы мониторинг топтар өздерінің күшейтілген режимде жұмыстарын жалғастырған болатын. Әлдеқайда мониторинг топтармен осы кемшіліктер, санитарлық талаптарды, шектеулерді бұзған үшін бұзушылар анықталуда. Бүгінгі күні осы мониторинг топтардың ұсыныс хаттарымен 18 хаттама толтырылған болатын кәсіпкерлік субъектілерге 700 мыңнан астам айыппұл салынған болатын. Енді бұл жұмыстар әлі жалғасын табуда. Дәрігерлердің айтуынша, дерт жұқтырғандар арасындағы жағдай мәз емес. Қазіргі таңда 4 карантиндік стационарда 20 адам ем алуда. Медициналық нысандардың толымдылығы 10% құрап отыр. Өкпені желдету аппаратына 10, ал орталықтандырылған оттегі көзіне 68 науқас қосулы. Сондай-ақ 1986 орындық қосымша қор дайын. 195 төсек орынға арналған 4 карантиндік стационарда 20 науқас жатыр. 596 төсек орындық 8 инфекциялық стационарда 308 адам емделуде. Ауруханалардың толымдылығы 2% құрайды. Инфекциялық стационарлардағы 62 реанимациялық төсек орында 16 науқас емделуде. Төсек орын толымдылығы 26% құрайды. Медицина мамандарының мәліметінше, бірінші және екінші жеткізілім бойынша вакциналау жұмыстары аяқталды. Жалпы алғанда 4371 адам екпе алған.